басмадан. Сөйлесеңіз болады. Көріп тұр ғой, да? Саламатсыздар ма, құрметті қоғамдық қатысушылар. Бүгін қаралатын жобамыз мына Қарақия ауданы Нұртілек кен орнынан құрылыс құнын өндіруге арналған тау-кен жобасы. Осы қоғамдық тыңдауда төрағасы ретінде мен Жаңаөзен қаласы әкімдігінің бас маманы Әбиев Аманжол Бейсенбаевич. Хатшысы ретінде Ақтау Геоэкосервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Жұмағұлов Асхат Ахатович таңдаймыз. Егер қарсылықтарыңыз болса, қолдарыңызды көтеріңіз. Барлығыңыз келісесіздер ме? Онда бір ауыздан Жұмағұлов Асхат Ахатович хатшысы ретінде тағайындалды. Баяндамашы Жұмағұлов Асхат Ахатович. Сіз сұрақтарыңыз болатын болса, осы баяндама аяқталғаннан кейін сұрақтарыңызды қойсаңыз болады. Қазір сөз кезегі баяндамашы жайланып, сөйлеу уақыты баяндама жасау уақыты 10 минут. Баяндамаңызды бастай берсеңіз. Үлкен рахмет. Мен бана осындай жобалаушы мекеменің директоры Жұмағұлов Асхат Ахатович деген Ақтау Геокосервис мекемесі 2019 жылы осындай Нұртілек кен орнына барлауға лицензия алынған болатын. Сол барлауға лицензия алынғаннан кейін осы жерге геологиялық барлау жұмыстары жүргізген. Бұл жерде 10 скважина 10 метрден қазылып, сол 43-те 1 гектар жерге геологиялық барлау жұмыстары жүргізді. Жер асты сулары сол 10 метрге дейін қазылған мезгілде бұл жерде байқалынған жоқ, жер асты сулары жоқ. Қажетті топырақ құмы бұл жерде құрылыс құмы болатын. Бізге тапсырыс беруші осында ИП Дара кәсіпкер Қарабаеваның тапсырмасы бойынша осында геологиялық барлау жұмыстарын жүргіздік. Бұл жерде енді 10 метрге дейін қазылған мезгілде жер асты сулары отырғызылды. Сол 2,9-дан 5,3 метрге дейін сол құрылыс құмының бар екендігі байқалды. Сол бағанағы 5,3 орташа есеппен 3,9 метр қалыңдықта құрылыс құмын алдық. Сол есепте алдық деген есебіміз болды. Сосын жоғарғы топырақ қабатында, өзіндік қабатында 0,4-1,4 метрдің айналасында өсімдік қабаты бар. Бұл өсімдік қабаты ертең болашағында сырылып тасталынып, ары қарата бағанағы өндіріс жұмыстары жүргізген мезгілде сондай бағанағы шаралар қолданылады. Артынан керекті бағана құрылыс құмын алып болғаннан кейін бұдан басқа да тағы да қалпына келтіру жобасы жасалынады. Сол қалпына келтіру жобасын жасаған мезгілде сіздердің құзыреттеріңізге тағы да келеміз. Сол мезгілде бағанағы жасалынатын жұмыстар жөнінде тағы айтамын. Бұл жоба негізі осыдан 1 ай бұрын бақ жүйесінде, газетте, хабарламада, Лав радиосында жүргізген болатын. Осыған дейін біздің тапсырыс берушіміз Дара кәсіпкер Қарғабаеваға, не болмаса біздің тарапымызда ешқандай да сұрақ болған жоқ. Қазір сіздермен бірге отырған осында Байжанова Гүлназ деген қарындас келіп отыр. Бұл кісі сол Дара кәсіпкер Қарғабаеваның представителі ретінде келіп отыр. Осы кісіге де сұрақтарыңыз болатын болса қоюға болады. Бұл кісілер негізі бұрыннан да өндіріс саласында осы өзеннің маңындағы, не болмаса осында Қарақия төңірегінде болып жатқан құрылыс жұмыстарына етене араласып, құрылысқа керекті материалдарды шығарып жүрген мекеме. Қазіргі жағдайда енді заман талабына сай керекті шикізаттардың бәрін өзі өндіруге тура келіп, осында Қарғабайда қазір лицензия разведка деп айтамыз, барлау жұмыстарына лицензия салынып, қазір енді соны деген өндіру жұмыстарына алған лицензияны алу бағытында қазір осыны бізге тапсырма берді. Тау-кен жобасы қазір сіздердің құзыреттеріңізге алып келіп тұрған жағдай. Бұл жерде енді осы тау-кен жобасы келісілгеннен кейін Маңғыстау облысының территориялық органдарының, тексеруші органдарының бәрінен өткеннен кейін ары қарата құзыретті органдар осы кісілер арқылы қатынас қағаздарын жіберткіздік. Біз осы лицензия өндіруге арналған лицензияны алу бағытында жұмыс жасаймыз. Қазір енді осына жобаның төңірегінде сұрақтарыңыз болса, именно осы жобаның төңірегінде ойлайсыздар. Ары қарата енді жұмысқа кіргізу бағыты, немесе басқа да социалдық мәселелер болатын болса, ол мәселелер бұл жерде ол сұрақтар қоймайды. Себебі бұл мекеме көптен жұмыс жасап жатырған мекеме. Ар жағында Теміртас деген мекеме бар. Осылармен связан жасап байланыста болғаннан кейін осы Маңғыстауда Қарақия өңірінде, не болмаса
Маңғыстау аудандарында да осы жұмыс жасап жүрген мекеме. Бұл жерде енді 10 техника жұмыс жасайды деп отырмыз. Осы мына өндіріс жұмыстарында ол жерде енді ең бір ғана көңіл бөлетін жағдай бұл жерде шаңдақтау мәселесі де. Өзен қаласынан 20 км жерде орналасқан осында 43 гектар жеріміз. Бұл жерде енді өзенге не болмаса жақын маңдағы ғана тұрған елді мекеннің бірі осы өзен, сондықтан осы өзенге алып келіп тұрмыз. Енді бұл жерде жақын маңда ешқандай ауыл жоқ, оған енді шаңдатып шаңбарақ дейтіндей 20 км қашықтықта тұрғаннан кейін ондай ғана дей тұрғанмен де осы шаңдатпау мәселелерін болдырмауға арналған шаралар да осы жобаның төңірегінде қарастырылған. Бұл жерде енді жаңбырлату машинасы арқылы КАМАЗ техникасы қарастырылған. 1 метр квадрат жерге 5 литрден техникалық суды сол завой деп айтамыз, ең төменгі нүктесі мысалға карьердің сол жерде жұмыс жасайтын болып жатса, соны жаңбырлатып әлгі шаңның көтерілмеу бағытында жұмыс жасалмақта. Кіретін шығатын жолдардың бәрінде осында осы жаңбырлату жұмыстары жүргізіліп, шаңды көтермеу мәселесі қарастырылған. Карьерге кетіп жатырған мезгілде, шығып бара жатқан мезгілде осында осы жоба бойынша негізі ванналар қарастырылады. Яғни техникалар келіп жатырған мезгілде осында ваннадан өту арқылы ары қарата шаңдатпау мәселелері қарастырылады. Бұл жерде енді адам мәселесі 10 техника жұмыс жасайды деп отырмыз. Бұл жерде 6 самосвал, 1 бульдозер бар, сосын 2 тиегіш техникамыз бар, автогрейдер, сосын 1 бағанағы осына жанар жағармаймен жабдықтайтын техникамыз қарастырылған, адамдарды алып келіп алып кететін автобусымыз бар, жаңбырлататын КАМАЗ машинасы тағы да осы 10 техника осы жерде жұмыс жасайды деген есеп бар. Бұл жерде енді тоқ мәселесіне келетін болсақ, бір ғана автономный бөлік тұрған ДЭС деп айтамыз, дизель электр станциялары қарастырылған 10 киловаттық, сол бағанағы тоқ күші бағанағы осы жерде жұмыс жасайтын адамдардың тұруына не болмаса бағанағы техникалардың жұмыс жасауына жағдай жасалынады деген есеп қарастырылған. Бұл жерде енді бағанағы жобаның ішінде көрсетілген цифрлық көрсеткіштердің бәрі де адами фактор емес, оны жазып отырғанда біз бағанағы осына техникаларды сол бағанағы автономный да не зум үзіп кетті деп жатыр да. Осы мына карьерге көріп тұр ғой да, осы карьерге шығып жатырғандағы ванналар осы мына шаңдатпау мәселелерін қарастырады деп отырмыз ғой. Сол басындағы электростанция ДЭС осы мына 1 сменттік жұмыс жасайтын болып жатса, сол негізі алғашқы кездерінде мына жоба бойынша 1 сменттік жұмыс қарастырылған. 8 сағат жұмыс жасайды деп отырмыз. Сол 362 күн бойына 8 сағаттық жұмыста. Егер керекті мәселелер туындап жататын болып жатса, онда егер мына қазір осы мына құрылыс құнына деген сұраныс көбейіп жататын болып жатса, онда 2 сменттік жұмысқа ауыстыру мәселесі қарастырылады. Ол мезгілде осы жобаға қайтадан бағанағы толықтырулар енгізу мәселесі де қарастырылған. Бұл жерде сол осы адамдардың 10 техника жұмыс жасап, сол 15 адамдай жұмыс жасайды дейтін болсақ, сол 15 адамға қажетті бұл жерде судың мәселесі, мысалға